Тарих ағай. Сәлем, сәлем, достар. Қалайсыңдар? Бүгінгі тақырып батыр болған, шешен болған, би болған, сырым датұлы бастаған көтеріш әлі болады. Сырым датұлы Ресей патшасының отарлау саясатына қарсы күрескен кіші жүз қазақтарының көтерілісінің көрнекті басшысы, атақты батыр, әйгілі шешен. Өзінің асқан ақылдылығы арқасында өз ортасында тым ерте танылып, әділдігімен аты шыққан бала би атанды. Тарих ағай, Сырым датұлы ол супермен ба? Балақай, оны білгің келсе, әрі қарай көр. Бұл көтеріліс Батыс Қазақстан өңірлерінде 1783-1797 жылдар аралығында болды. Көтерілістің негізгі себептері, бірінші себебі, қазақтар Ресей құрамына қосылғаннан кейін патша үкіметі тарапынан отаршылдық саясаты. Екінші себебі, қазақтардың жайықтан өтуіне тыйым салынуы. Ал үшінші себебі, орыс қазақтары қазақ ауылдарын ашық тонауы. Сонымен бірге авторитетный билер мен батырлар мен Нұралы хан арасындағы текетірестер. Саған не керек осы? Орыстарға не үшін көмектесіп жүрсіңдер? Қалай сонда не керек? Нормально көтерілмей жүрсеңдерші, адам құсап. Көтеріліс Батыс Қазақстанның біраз жерін қамтыды. Оның негізгі орталықтары Байбақты, Табын және Тамар рулары қоныстанған Елек, Шыңғырлау, Қобда өзендерінің бойларында болды. Кейбір деректерде Сырым датұлының қоласында 2700 адам болған. Ал Барақ батырдың қоласында 2000-ға жуық адам болды. Тіленші батырда 1500-ге жуық жауынгер болған. 1783 жылы қазақтар орыс жерлеріне көптеген шабуылдар жасайды. Сол жылдың 90 айының соңына таман Сырым датұлы мен Барақ батыр бастаған 700-ге жуық әскер саны Генварцовский мен Рубеженский фортпостары арасындағы орыс елді мекендерге көптеген шабуылдар жасаса, тура сол уақытта Тіленші батыр мен Елікбай Құдайбергенұлы да Ресей шептеріне көптеген шабуылдар ұйымдастырды. Осындай жойқын екі жақты шабуылдардан кейін Нұралы хан өзінің орны үшін қорқып, орыс әкімшілігімен бірге көтерілісті басуға атсалысты. 1785 жылы кіші жүздің 21 руынан батырлар мен билер екінші Екатерина патшайымға хат жазды. Бұндай хаттар өте көп болған. Құрметті Екатерина екінші патшайым, Нұралы тақтан кетсін. Одан да мықты қолбасшылар бізде көп. Құрметпен кіші жүз рулары. Яғни Нұралы хан өзінің орны үшін қатты қорқып, өз қазақтарына қарсы шықты ғой. Сондықтан патша үкіметі Нұралы ханның авторитетінің түскенін және де жаңағындай көтерілісшілерді баса алмайтынын түсінгеннен кейін барып, оны Орынборға шақырып алады. Орынбордан кейін Уфаға жіберіліп, Уфада жалпы сол жерде қайтыс болды. Қазақ даласында тыныштық орнату үшін патша үкіметі 1791 жылы жасы келіп қалған Ералы Сұлтанды Нұралының орнына хан ретінде сайлауға мәжбүр болды. 1792 жылы қыркүйегінде Сырым Ресейге соғыс жариялап, 1000 адаммен Тұзтөбеге шабуыл жасайды. Бекіністі ала алмаған көтерілісшілер келесі бекініс Красногорскаяға да шабуыл ұйымдастырды. Бірақ бекіністерге ашық шабуылдар табыс әкеле қоймаған. Қарулары сай қазақтар әрқашанда зеңбіректер мен мылтықтардан оқ жаудырып, барлық шабуылдарды таратып отырған. 1794 жылы Ералы хан қайтыс болады. Одан соң қазақ кіші жүз хандығына Нұралының ұлы Есім хан таққа келеді. Одан кейін Сырым датұлы бастаған көтерілісшілер ол ханды Есім ханды қатты жеп көреді де, бір күні барып хан ауылына шабуылса, оны өлтіріп кетеді. Хан өлімінен соң сәл үзілістен кейін өлке басшылығына қайта келген барон Игельстром жаңа хан сайламай, кіші жүзді басқаруды хан кеңесіне тапсыруды жөн көреді. Осыдан бастап кеңес жұмысына Сырым датұлы да өзі де белсене араласа бастайды. Содан кейін барып көтерілісшілердің лебі осыдан бастап жай төмендей бастайды. 1802 жылы Сырымның өзі Хиуа хандығына барып белгісіз жағдайлармен қайтыс болады. 14 жылға созылған бұл азаттық күрес отан тарихында аса маңызды оқиғалардың бірі болып табылады. Бүгінгі тақырыпты Сырым датұлының нақыл сөздерімен аяқтағым келеді. Мен ағайынды екеуімін, біреуі өзім, екіншісі халқым. Достар, тақырып аяқталды. Егер тақырып туралы толығырақ оқыларыңыз келсе, e-history.kz сайтына кіріп оқи отырыңыздар. Тарих ағай.